Кеш жарық, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Ресми деректерге сүйенсек, дәл қазіргі сәтте елде 126 адам індет жұқтырды. Олар 4 қала мен 8 облыстан тіркеліп отыр. Ардақты ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирде қызмет етеміз. Ал қазір елдегі төтенше жағдай уақытындағы еңбек мәселесі жөнінде әңгіме өрбітеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, WhatsApp әлеуметтік желісі және байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген хабарласыңыздар. Ал бүгінгі студия қонағы Алматы облысы бойынша еңбек инспекциясының басқармасының бөлім басшысы, заң ғылымдарының магистрі Еркін Дәулетұлы. Еркін мырза, студиямызға қош келдіңіз. Алмыз. Сұхбатымызды бастамас бұрын алдымен шағын бейне сюжетке назар аударайық. Әлемді әбігерге салған коронавирус індеті халықтың денсаулығын ғана емес, экономикаға да кері әсерін тигізіп жатыр. Елде енгізілген төтенше жағдайға байланысты бірқатар кәсіпорындар мен мекемелердің жұмысы тоқтады. Мемлекеттік қызметкерлер мен жекеменшік ұйымдар қызметкерлерін қашықтан жұмыс істеуге жіберуге мәжбүр. Осыған байланысты халық арасында сұрақ көп. Мәселен, карантин уақыты жоспарланған күннен созылып жатса, жағдай қалай болмақ? Төтенше жағдай кезіндегі елдегі еңбек мәселесі қалай реттеледі? Бұған еңбек заңнамасы не дейді? Егер де олар қашықтықтан жұмыс істеуге мүмкіндігі болса, осы қашықтықтан жұмыс істеу режиміне көшуге міндетті. Дистанционды жұмысқа. Бұл жерде бұл еңбек кодексінің 138-ші бабымен реттеледі. Егер де қашықтық жұмысқа көшкен кезде жұмыстың еңбек ақысы төлеу тәртібі өзгермейді. Бұл жерде азамат өзінің жұмыс орнында емес үйден жұмысты атқару мүмкіндігі болады. Еңбек кодексі бойынша оған жұмыс беруші тиісті жағдай жасауына міндетті. Ал қызметкерлерін қашықтан жұмыс істеуге ауыстыра алмаған жағдайда жұмыс беруші қысқартылған жұмыс уақытын белгілеуге құқылы. Мұндай жағдайда жалақы төлеу мәселесі Еңбек кодексінің 70-ші бабымен реттелмек. Яғни, жұмыс сағатына ғана ақы төленеді. Министр мұндайда жұмыс ұсына алмайтындардан қызметкерлерін ақылы еңбек демалысына жіберуді сұрады. Әсіресе бұл үйінде балаларға күтіммен отыратын ата-аналарға бірінші кезекте қатысты болады. Егер де ата-аналар жұмыс істеп жүрген сол баланың күтімін қажет ететін болса, осы ақылы демалысқа жіберулеріңізді сұраймыз. Коронавирусқа қатысты оқуда жұмыста әзірге онлайн жүйесіне көшкені түсінікті. Бұл тек біздің елде ғана емес, COVID-19 вирусы тіркелген барша мемлекетте бар жүйе. Алда нақты болжам жоқ. Бірақ жұмыстан қысқарту мәселесі біраз қызметкерлерді алаңдатып отыр. Егер жағдай соған апарса, еңбек заңдылығы қалай болмақ? Алдын ала ескертулер бола ма? Ескерткім келеді, еңбек заңы бойынша жұмыс беруші, егер де жұмысшыларды қысқартуға баратын болса, бір ай бұрын ол туралы жұмысшыны ескерту міндетті, және де қысқартылған жағдайда бір айлық көлемінде компенсация төленуі тиіс. Еркін мырза, енді өзіңіз көріп отырсыз, жаңағы менің әріптестерім әзірлеген бейне сюжеттен естідіңіз, өзіңізде бұл салада болғаннан кейін жақсы білесіз. Жалпы қазір көп халықты толғандырып отырған мәселенің бірі осы. Енді бұл індеттің жаңағы таралмауына сақтық шарасын күшейту мақсатында президентіміз жаңағы бүкіл мемлекеттік органдар мен жекеменшік кәсіпорындарда қызметкерлердің 70% қашықта қызмет етуге шақырды. Оны жақсы білесіз. Қашықтан жұмыс істеуге нақты кімдер жіберілді? Негізінен расымен де аталған карантин жағдай кезінде, төтенше жағдай кезінде еңбек кодексінде халықтың жұмыссыз қалмауының бір себептерінің алдын алу үшін осындай қашықтан оқыту режимі енгізілген. Қазіргі кезде біздің елімізде аталмыш режимді барынша ұстанып келеді. Бұның нақты кімдер бару керек деген талап жоқ, алайда гуманистік ой толғауға сәйкес негізінен 70-тен асқан кісілерді немесе үйінде қарт ата-аналары немесе балалары бар аналарды жіберген жөн деп санаймыз. Бір жағынан егер де қашықтан жұмыс жүру процесі жүрмесе, онда жұмыс уақытының азайтылған уақытын ұсынамыз. Бұған дейін енді қашықтан жұмыс істеу деген бізде болмады ғой. Ал енді қазір бұл жағдай жұмыс тәртібі қалай реттеледі, қалай жүзеге асып жатыр? Аталмыш режимнің
талаптары мен тәртибі Еңбек кодексінің 38-ші бабында рәсімделген. Жаңағы министріміз айтқандай. Расымен де солай. Аталған режимді жүргізуге асыру үшін ақпараттық технологиялар пайдаланылады. Егер де жұмысшының үйінде аталған технологиялар болмаған жағдайда, онда жұмыс берушімен келісіп, жұмыс беруші жұмысшыға үйіне тиісті қондырғылар орнатып береді. Және өзара келісім бойынша аталған электр шығындарын өтеуге де жеңілдіктер бар ма? Жәрдемдеседі, иә, бар. Мысалы, жаңа электр энергиясын төлеу, сонымен қатар тиісті құрал жабдықтарды орнату. Айта кетерлік жайт, егер де аталған техникалар пайдаланған кезде еңбек қауіпсіздік талаптарын ұстануы да қажет. Себебі өкінішке орай кейбір жағдайларда осындай қашықтықтан жұмыс жүргізу процесі кезінде жазатайым оқиғалар орын алып жатады. Яғни әрине тоқ соғып жатады немесе басқа. Бұл қашықтан жұмыс жүргізу процесі бұл жаңа норма емес, бұл бұрыннан бері бар. Бірақ та аталмыш төртінші жағдай кезінде ғана бұл өзінің ерекшелігін, керектілігін байқатып отыр. Жаңағы айтылғандай, мынау жұмыс тәртібі Еңбек кодексінің 138-ші бабымен реттеледі деп жатырсыз. Яғни жалақы төлеу тәртібі өзгермейді ғой. Иә, бұл режимнің ерекшелігі жалақы өзгермейді, сол қалпы жүреді. Және тиісті кадр мамандары жұмысшыға 8 сағаттық жұмыс уақытын көрсетеді табельге. Яғни оның жалақысы өзгермеуі тиісті. Ал осы жерде нақтылай кетіңізші, бұл мемлекеттік мекемелерге ғана қатысты ма, әлде жекеменшік ұйымдарда осы тәртіпке бағына ма? Қалай болады? Егерде Еңбек кодексін саралай келсек, бұл жерде нақты жазылмаған квазимемлекеттік сектор ма, мемлекеттік немесе жекеменшік, яғни бұл барлығына кең тарала береді. Сонымен қатар біздің Еңбек инспекциясы тарапынан ұсынысымыз, жұмыс берушілер осы төтенше жағдай кезінде ереже ұсынса деген, ереже бекітсе деген ұсынысымыз бар. Атап айтқанда, Еңбек кодексінің бірінші бабы, бірінші тармағының 48-ші тармақшасына сәйкес жұмыс беруші тиісті актілерді пайдаланылады. Тиісті актілерді шығаралады. Мысалы, аталған ережеде біз қай жұмысшылар қашықтан жұмыс істеуге мүмкіндігі бар, қай жұмысшылар толық емес жұмыс уақытын пайдалану мүмкіндігі бар сияқты талаптарды реттеп алса деген ұсынысымыз, және сонымен қатар аталған жұмысшылар жұмыстан тыс уақытында немесе қашықтық жұмыс кезінде карантиндік талаптарды қатаң ұстануы керек. Себебі жұмысшылар қоғамдық көлікпен жұмысқа келуі мүмкін, немесе қоғамдық ортада болуы мүмкін. Олар потенциалды инфекцияны таратуы болып табылады. Оны тәуекелді туады. Ал егер де аталған талаптарды бұзған болса жұмысшы, онда Еңбек кодексінің 60-шы бабына, 64-шы баптарына сәйкес тәртіптік жазаға тарту ұсынылады. Бұл жұмысшылардың жұмысқа деген тәртібіне және қоғамның денсаулығы мен өміріне деген тәртібін күшейтеді деп санаймыз. Енді жалпақ тілмен айтқанда бұның бәрі сақтық шарасы үшін ғой. Әрине. Иә. Сосын мынау қазір қысқартылған жұмыс уақытын белгілеуге құқылы жұмыс беруші, иә? Осы жөнінде де ашып айтсаңыз, яғни жұмыс күнінің санын емес, сағатын азайтады ғой. Иә, бұнда ол да бар. Санын ба, жоқ сағатын ба, әлде екеуі де ме? Бұл жағдайда екеуі де, немесе екеуін жеке-жеке дара, немесе екеуін бірге де ұстануға болады. Министріміздің айтуымен, тек қана қашықтан жұмыс жүргізу процесі пайдаланылмаса ғана, онда келесі процесс осы жұмыс уақытының толық емес үлгісін пайдалануға болады. Яғни бұл жерде аптасына 3 күн, 4 күн немесе 5 күн жұмыс істеп, немесе бір күндік жұмыс уақыты 8 сағат деп айтсақ, мысалы қалыпты жұмыс уақыты, онда оның 4 сағатын жұмыс істеуге болады. Немесе жаңа екеуіні бірге алып жүруге болады. Мысалы дүйсенбі, сейсенбі күндері жұмысқа келеді, ал мысалы жұма күні жұмыс уақыты тек қана 12-ге дейін ғана болады деген сияқты. Жақсы түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сәлеметсіз бе? Мен Қарасай ауданынан хабарласып тұрмын, Қаскелең қаласынан. Менің өзім жеке ашқан магазиным бар еді, жеке кәсіпкермін. Өзім жасым 60-қа келген. Енді жуықта мына магазиндерді жабыңдар, үйде отырыңдар деген соң магазинді жауып үйде отырмыз ғой. Соған әзір айтып жатыр, 47.500 теңге береді дейді, соны қалай болады, соны рәсімдер қалай. Налогыға барамыз ба, одан шыға алмай қалдық әзір, қорқып өзі шошып.
әмбесінде жас 50-ден асқандар сыртқа шықпаңдар деген соң тіпті бұқпалы қойды. Соны қалай болады екен, соны айтайын деген, соны сұрайын деген. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Жақсы. Иә. Ағамыздың сұрағы орынды, актуалды десе болады. Иә, осындай шаралар орналып жатады. Елдің қиындыққа ұшыратады кейбір жағдайлар. Бұл кезде үкімет тарапынан тиісті алдын алу шаралар жүргізіліп келеді. Мысалы, жаңағы ағамыз айтып өткендей, әлеуметтік өтемақылар. Бұлар ең төмен жалақыдан төмен болмайды, яғни 42.500 теңге бүгінгі таңда. Бұның жүру тәртібі қазір әзірленіп келеді. Бұйырса, алдағы жұмыс күндері өзінің күшіне еніп, халыққа жарияланады деп ойлаймыз. Сонымен қатар, аталған жарлықтың күшіне енуін біздің еңбек инспекциясының ресми сайты білсе болады, немесе біздің еңбек инспекциясының ресми сайтынан ақпарат алса болады. Осы жерде жаңағы хабарласу жөнінде байланыс нөмірлеріңізді көрермендеріміз үшін айта кетіңізші. Жақсы. Біздің байланыс нөміріміз 400140 және 400956 нөмірлері. Кез келген жұмыс уақытына хабарласып, бізден барынша сауалдарыңызды жауап алсаңыз. Талдықорған қаласы бойынша ғой. Иә, Талдықорған қаласы және Алматы облысы бойынша. Жақсы. Демек, осы жұмыс беруші мен жұмысшының арасында қандай да бір жаңағы даулы мәселе, я заңсыздыққа барып жататындай болса, осы сіздерге хабарласу арқылы бұл мәселені жеткізуіне, шағымдануына болады ғой толық. Жақсы, жаңағы өзіңіз айтқандай 42 мың теңгені әлеуметтік желідегі көрермендерде жолдаған екен. Сәлеметсіздер ме? Біз осы Алматы облысында тұрамыз. Жұмысымыз қалада. Жұмысымыз енді мына жағдайға байланысты бізге 42 мың теңге ақша төлене ме? Жұмыс орнымыздан анықтама қағазын алып қатынауға бола ма? Біздің жұмыс кестесі жаңағы біздің жұмыс кестесіне сай келмейді дейді. Көрермендер әлеуметтік WhatsApp желісіне жазғанда неғұрлым түсінікті етіп жазыңыздар және қай өңірден хабарласып отырсыздар, оны да белгілей кетіңіз. Жақсы, бұл жөнінде де жалпы бұл 42 мың теңге 500 деп айтылып қалғаны бар. Жалпылама түсіндіре кетейікші, егер төленетіндей болса, берілетіндей болса, бұл кімдерге берілуі мүмкін? Көрермен осы сауалға жауап алғысы келетін шығар. Мен түпкілікті бастап кетейін онда. Республикамыздың халық денсаулығы туралы заңының бірінші тармақшасының 18-ші бөлігіне сәйкес карантин кезінде кәсіпкерлік нысанның ерекше режимі жүзеге асырылады. Яғни бұл жерде мемлекет тарапынан белгілі бір кәсіпкерлік субъектілеріне жұмыс уақытының шектелуін немесе уақытша жабылуын талап етіледі. Көрерменнің сауалына сәйкес, ол кісінің жұмыс орны уақытша жабылғанда шығар. Енді бұндай жағдайда мемлекеттік органдар тарапынан уақытша тоқтап тұру нормасын жүзеге асыру ұсынылады. Яғни бұл жерде бұл сайты өткенде 42.500 теңге беріледі. Еркін мырза, дәл осы жаңа елдегі төтенше жағдайға байланысты, я болмаса жаңа карантиндік жағдайларға байланысты бірқатар мекеме жаңағы ұйымдар жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр болды ғой енді. Осы жерде жұмыс берушінің де жұмысшының да құқығын түсіндіріп кете аласыз ба? Әрине, түсіндіруге болады. Қазіргі кезде республиканың төтенше жағдай режимі орнатылғанмен, ол еңбек қатынастарын, еңбек заңнамасы талаптарын өрескелі бұзуға жол бермейді. Аталмыш режим кезінде барлық мінез құлық жүріп тұру ережелері еңбек кодексіне көрсетілген. Жаңа айтып өткенімдей, жұмыс беруші жұмысшыларға негізінен үш режимді ұсыналады. Олар қашықтан жұмыс істеу, ұзақтығы қысқартылған жұмыс уақыты және уақытша тоқтап тұру режимі. Енді әр жұмысшы аталған талаптарды орындау керек деп санаймын. Егер де жұмыс беруші тарапынан үгіттеп, міндеттеп, өз бастамасы есебінен жұмыстан шық деп талап қойса, онда ондай үгіттеуге жүрмеңіздер, ілеспеңіздер деп ұсынамын. Бірден жұмыстан қысқартып салуға құқығы бар ма жұмыс берушілердің? Аталмыш процесс жазылған еңбек кодексіне, бірақ та бір ай бұрын хабарлау керек, ескертілу керек және оған негіздемелер болу керек. Және қысқартылғанның өзінде оған кемде бір айлық жалақы есебі берілуі тиіс. Ол жаңағы пайдаланылмаған еңбек демалысымен және тиісінше айының жалақысынан бөлек.
Ал егер жұмыстан қысқарып қалған жағдайда жұмысшыға не тиесілі? Оның құқығы қандай? Жаңа айтып өткеніміз, жұмыстан қысқарып қалған жағдайда жұмысшы бір айлық орташа жалақысы, ол компенсация ретінде. Сонымен қатар оның тиісті айдағы жұмыс істеген уақытының жалақысы берілу және пайдаланылмаған еңбек демалысы болса, соған тиісті жалақысын алуға міндетті. Егер де жаңа жоғары айтып өткендей жұмыс беруші жұмысшылар құқықтарын өрескел бұз деп санаса жұмысшы, онда біздің басқармаға немесе прокуратура органдарына хабарласып, біздің тиісті көмектер ала алады. Енді мынау еңбек демалысына қатысты айтайықшы. Мәселен, брифингте еңбек және әлеуметтік қорғау министрі қазір жұмысшыларды ақылы еңбек демалысына жіберу ең тиімді жаңағы шешім екенін айтты. Ал енді бізде жылына бір рет демалысқа шығу заңды түрде қарастырылғаны белгілі, бірақ мұндай төтенше жағдайда оны кейбіреудің алғысы келмейді. Мәселен, жаздың уақытына өзінің жаңағы демалысын, я болмаса той томалағы бар қазақтың дегенде оны жоспарлап қойғандар да бар. Қызметкер бас тартуға құқылы ма еңбек демалысынан? Еңбек кодексінің 23 бабына сәйкес әрбір акті екі тараптың өзара келісімімен жүзеге асырылады. Яғни бұл жерде бірінші тарап жұмыс беруші, екінші тарап жұмысшы. Бұл жерде жұмыс беруші өз бастамасынан міндетті үгіттеп бір ауыздан шешім шығаруға болмайды. Еңбек демалысы әр жылдың басында тиісті графикпен жүзеге асырылады. Яғни әр жұмысшы өзіне қалаған уақытында еңбек демалысына шықсам деген өзінің ұсынысын білдіріп, ол тиісті жұмыс берушінің актісімен рәсімделеді. Біздің жағдайымыз төтенше жағдай қазіргі кезде. Бұл жағдай әзірге 15 сәуірге дейін деп алды. Мүмкін бұл тоқтауда мүмкін, мүмкін зауырда мүмкін, білмейміз. Бірақ та менің ұсынысым аталған уақытта ақылы төленетін еңбек демалысын алса деген ұсыныс. Өйткені егер де жаз мерзімінде алам десе, онда жаңағы ақысы сақталмайтын демалыс алуға құқылы әр кезде. Немесе айтқандай, бір отбасылы жағдай орын алып жатса, мысалы үйленіп жатса, онда мемлекет тарапынан кемінде 5 күндік ақысы төлемейтін демалыс беруге міндеттенеді бір жағынан. Сол себептен бұл аса бір күрделі проблема деп санамаймын қазіргі жағдайда. Енді WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы келген сұраққа да ой салып отырайын. Көрермендеріміз жазып жатыр, мемлекеттік балабақшаларда қалай жалақы төленеді? Карантинге байланысты еңбек демалысқа жіберіледі ме, әлде толық төленеді ме дейді. Жақсы сауал. Біздің басқармамызға да аталмыш сауал молынан түсіп жатыр. Осы жақында еңбек жақында осы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбет мырзаның мәлімдемесіне сәйкес білім беру мекемелерінің басым көпшілігі қашықтан жұмыс жүргізу процесіне көшті. Яғни осы тіпті айтып отыр, мемлекеттік балабақша деп отыр. Бұл мемлекеттік балабақшада менің ойымша жақын арада қашықтан жұмыс жүргізу процесіне көшеді. Яғни бұл кісінің жалақысы толығымен сақталады және басқа да құқықтары жүзеге асырыла береді әрмен қарай. Көрермендерімізден тағы да сондай ақ бір сұрақ. Мен өзім жеке кәсіпті жартылай ашып едім. Ары қарай қаржылай көмек қажет. Ол жайында кімнен және қалай ақпарат алуға болады? Іле ауданы Ақши ауылынан екен. Түсінікті. Енді біз еңбек инспекциясы еңбек қатынастарын қарастырамыз. Бұл жерде жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы қатынастар реттейтін мемлекеттік органбыз. Бірақ та өз тарапынан ұсынарым, әр ауданда кәсіпкерлік бөлімдер бар. Сонымен қатар мемлекет тарапынан көптеген қолдау көрсетіліп жатыр. Мысалы даму бағдарлама және тағы басқа. Соларға барып тиісті хабардар алса деген ұсынысым. Дәл қазір жұмыс беруші мен жаңағы жұмысқа тұрушының арасында қандай да бір кикілжің, я болмаса қиындықтар туып жатқан жоқ па мынандай уақытта? Біз өз тарапымыздан мониторинг істеп жатырмыз. Үлкен ірілі мекемелермен хабарласып жатырмыз, аудандармен хабарласып жатырмыз. Бүгінгі таңда бұндай халықтың наразылығын тудыратын жайлар орын алмады. Ондай тіркелмеді. Біз өз тарапымыздан барынша хабарландырып жатырмыз мекемелерді. Ондай орын алмасын деп министрлік тарапынан да айтылып жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдарына да жарияланып жатыр. Аталмыш тәртіптерді жүзеге асырыңыздар деп жаңа үш режим айтып өттім, солар бойынша жүзеге асырсын деп. Дәл қазір төтенше жағдайда сосын карантинде отырған жаңағы отырған барша қызметкерлерге ақыл кеңесіңіз айта кететін. Басым көпшілік шетелден келген кісілер,
14 күндік, кемінде 14 күндік карантин жасалуға міндеттеледі. Бұл бір жағынан қоғамның карантин жаңа аурудан оқшалануына, халықтың денсаулығының жақсы болуына бағытталған іс-шара. Егер де карантинге жатқызылған адам жұмысшы болса, онда мемлекет қызметкер осы мемлекет тарапынан, егер де жеке сектор жұмыс беруші тарапынан, оған тиісті жәрдемақы төленеді, әлеуметтік жәрдемақысы. Және де сонымен қатар, егер де 7 жасқа дейінгі бала карантинге жатқызылған болса, онда оның жанына әке-шешесінің біреуі жатқызылуы көзделген. Ол жағдайда әке-шешесіне де жұмыс беруші тарапынан уақытша әлеуметтік жәрдемақы төленеді. Бұл да жаңағы тиісті қаулар мерзімдерден. Жақсы. Аталмыш процесс жүзеге асыру үшін республикамыздың президенті 4-ші жағдай туралы қаулысы бар. Сонымен қатар бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулылары бар. Хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз. Менің сұрағым бар еді. Мен Алматыда жұмыс жасадым, бірақ мен өзім Алматы облысында тұрамын. Мені жұмыстан шығарды, өз еркіммен кеттім деп жазып алды да, көп жұмыскерлерге, өйткені келесі жол келгенде қабылдамай қоямыз деп қорқытты да. Енді бізге сондай нәрседе ақша төленеді ме, соны білейін бе дедім сіздерден. Сауал түсінікті ме? Түсінікті. Рахмет көрермен сауалыңызға. Мен жаңа басын айтып өткендей, бұндай құйтұтқа әрекеттерге бармаса деген ұсынысым бар жұмысшылардың. Себебі аталған жағдайда жұмысшы кемінде бір айлық міндетті компенсациядан айырылып отыр. Сонымен қатар ол жұмысшы айтып отырғандай жаңағы тиісті айының жалақысын алмаған сияқты. Аталмыш тәртіпті орнату үшін мен Алматы қаласының әл-ауқат басқармасына жүгініп ұсынамын. Себебі мекеме Алматы қаласында орналасқан деп айтты ғой көрермен. Аталмыш мәселе өзінің шешімін табады деген сенімдемін. Жұмыс берушінің қандай да бір осындай құйтыртқы іс-әрекетке баруына заң органдарынан қандай да бір жаңағы шара қолдану сол жағын айта кетіңізші. Қандай шара қолданады негізі? Заң бұзып жатса бұлай. Егер де заң бұзып жатса, біздің еңбек инспекциясына жүгіне алады. Біз өз тарапымыздан тиісті жұмыстар атқарамыз, тиісті әкімшілік санкциялар береміз, яғни штрафтар береміз. Бұл өз тарапынан жұмыс берушіге аталған заң бұзушылықты қайталамауына әкеледі. Біздің уақытымыздың аяқталуына жақын екенін ескертіп жатыр, бірақ әлеуметтік WhatsApp желісіне сұрақ өте көп, соның көпшілігі 42500 теңге жөнінде. Тағы бір мәрте эфирге енді қосылып жатқан көрермендеріміз үшін ескерте кетсеңіз, бұл шешім қабылданды ма, қабылданбаса қашан қабылдануы мүмкін деген сынды жауап беріп кетіңізші. Иә, жаңағы 42500 теңге деп отырсыздар, бұлар әлеуметтік позициядан жүзеге асырылатын шара. Білесіздер, әлеуметтік іс-шараны жүзеге асыратын мемлекетіміздің еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі. Аталмыш министрлік өз тарапынан тиісті акт шығару керек, нормативті акт шығару керек. Бұл әзірше ұсыныс қана болып тұр ғой. Бұл әзірше жоспар деп айтсақ болады. Жоспар. Халық арасынан бұл таралып кетті, жұмыс берушілер өз назарына алды. Енді алғашқы аптада өзінің күшіне енеді деп санаймыз. Бұл мемлекет тарапынан халыққа және бизнес өкілдеріне деген өз тарапынан көмегі деп түсінсе болады. Еркін Мырза, азғантай ғана уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Рахмет. Қадірлі көрермен, мен сіздермен қоштасамын. Амандықта, саулықта, жүздескенше.